Қабибулла Сыдиықов атындағы кітапханада қазақ ақыны, жазушы, Қазақстан Республикасының мемлекеттік сыйлығының лауреаты, парасат және құрмет ордендерінің иегері Есенғали Раушановты еске алу кеші өтті. Іс-шараға Есенғали Раушановтың көзін көріп батасын алған өлкемізге белгілі ақын жазушылар, мектеп оқушылары мен студенттер қатысты. Жиынға келген қонақтар Есенғали Раушановтың өмір жолы мен еңбектері туралы естеліктерімен бөлісті. Ал студенттер мен оқушылар ақынның шығармаларын көпшілікке оқып берді. Бүгінгі жасалынып атқан іс-шарамыз Есенғали Раушанов ақын ағамыздың 65 жылдығына орай еске алу кеші. Бұл кештің мақсаты біздің болашақ жастарымызды, оқырмандарымызды осы ақын ағаның өлеңдерін біліп жүру және де ары қарай да соны жалғастырып насихаттау мақсатында осы кеш ұйымдастырылып отыр. Өмірден 63 жасында қайтты. Енді 60 жасында Мұхаммед пайғамбарымызға айтқан Бекет атамызға өмірден өткен. Бұл да енді сол классиктің соңы сияқты өмірден өткен ақын. Ол өшпестей артына із қалдырған талай жақсылықтарымен, талай жақсы өлеңдерімен қалған ақын.